Қаладағы кафелердің бірінде тапанша алып жүрген жігіт ұсталды. 11-ші шағын ауданындағы кафенің қызметшілері клиенттің қару алып досына көрсетіп жатқанын байқаған. Дереу полицияға хабар беріледі. Еңбекші ауданында қызмет атқару барысында 785-ші автоэкипажға 102 арнасына шақырту түсті. Уәлиханова көшесі Аликино кафесінде азаматтар тапаншасы бар деген шақырту түсті. Аталған мекенжайға келгенімізде шақырту 2 минутта жетіп келдік. Азаматтардан тексеру барысында оң жақ белбеуінде тапанша тұрғаны анықталды. Оқиға орнына санаулы уақыттың ішінде тәртіп сақшылары келіп, қаруды тәркілеп алды. Травматикалық қару түріне ұқсайды. Екі жігіттің бірі ашулы күйде болды. Спирттік ішімдік ішкенін өз айтып отыр. Мен прямо ішетін болсам, арақ пен вино, коньяк ішемін. Анықталған екеуді полиция қызметкерлері Еңбекші полиция бөліміне әкетті. Қарудың түбі және ұсталғанның жеке тұлғалары анықталып, сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстары жүргізілетін болады. Бүгін белгілі болғаны, қару асынған жігіт 1980 жылғы қала тұрғыны. Осы оқиға бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 287-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалыпты. Сағат 17:30 шамасында Отырар мөлтек ауданындағы 9 қабатты үйдің төбесінде адамдар жүрген деген хабар жүзек сым тетігіне түседі. Көп қабатты үйге 807 шақты экипаж қызметкерлері келіп жетті. Үйдің шатырына шығып тексергенде ешкім көрінбеді. Адамдардың анықталмағандығы жайында жедел басқару орталығына хабарланды. Осы кезде көрші көп қабатты үйде өрмелеген екі азаматты байқадық. Олар жарнама іліп жатқан азаматтар. Тұрғындар осы кісілерді көріп 102 сым тетігіне хабар берген болуы мүмкін. Бүгін таңғы уақытта Байдыбек би даңғылында екі көлік соқтығысып қалды. Субару және Ауди автокөліктері. Ауди автокөлігі жолды бөліп тұрған қоршауды соғып қиратқан. Мемлекеттің мүлкіне осылайша шығын келіп отыр. Жол көлік оқиғасына шығу тобы шақырылды. Тәртіп сақшылары қай жүргізушінің кінәлі екенін анықтап жатыр. Бүгін күндіз 11:30 шамасында Тимирязы көшесінің бойында трансформатор өртке оранды. Оқиға орнына авариялық қызмет және төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері келіп, тез арада өртті сөндірді. Қазір жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр.